Сәлем, сәлем, құрметті қыз келіншектер! Бүгінгі тақырып: етеккірді қалай шақырамыз? Ол үшін біз имбирь шайын дайындаймыз. Дайындалу тәсілі: 200 мл су, 100 грамм имбирь аламыз. Бірінші блендерден имбирді өткізіп аламыз. Содан кейін 200 мл суға 15 минут қайнатамыз. 15 минут қайнап болғаннан кейін суытып аламыз. Суытып болғасын сүзіп аламыз, яғни имбирді судан сүзіп аламыз. Содан кейін жаңа мұздатқышқа салу үшін, тоңазытқышқа, яғни салу үшін бірінші қалып форманы аламыз, сол формаға құямыз. Сүзіп алған имбирь шайымызды формаға құямыз. Құйғаннан кейін қарапайым қара шайымызға жаңа қатқан, дайындаған қоспамызды сол мұздай қарапайым шайға салып ішеміз. Бұл шай сіздің етеккіріңізді келуіне және қалыпты болуына көмектеседі. Бұл өте құнды кеңес, яғни сіздермен бөлісіп отырмын. Видеоға лайктарыңызды аямаңыздар, комментарий жазып, ойларыңызды ашық айтыңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар, достар! Пайдалы контентпен жақындарымен бөлісіңіз, олар да біліп жүрсін.